Қарашу да қайырымдылық қыз. Қостанайда мерекеге орай әлеуметтік қызметкер мен студенттер жалғызбасты кейуналардың ауласын тау болып үйілген ақұлпадан тазартып беруде. Ал күн жылынғанда үйімді су басып қаламы деп үрей құшағында келген қариялар болса, бастамашыл топтың бұл ісіне риза, батасын беріп, бар жақсылықты тілеуде. Постоянно я вот в воде мучаюсь. Зоя әжей бұл үйде жарты ғасырдан бері тұрып жатыр. Ойпаңда орналасқан баспананы әр көктем әуреге салатын. Әйтсе де биылғы қауіп тым орасан еді. Өйткені жылдағыдан қар көп. Енді қалай болар деп уайымдап отырған кейуанаға көмек дер уақытында жетті. Шесть КамАЗов вывезли снега. Ауланың сыртынан 6 КамАЗ қар шығарды. Ал ауланың ішіндегі қар да одан кем емес. Тазалап жол салып берген жастарға рахмет. Көріп тұрсыздар, соның өзінде биіктігі 2 метр. 2 метр высоты снега. Биылғы ауа райы да құбылмалы. Біресе жылып ерсе, біресе қатат. Тоң бетіне кілкеген суды жырып жібермесе, үйге кіріп кетуі де мүмкін. Әйтсе де қарияларды қамқорлығына алған әлеуметтік қызметкерлер ондайға жол берген емес. Қанша қалың қар жауса да аршып, әжейдің сыртқы әлеммен байланысын үзген жоқ. Ақпан бойы жүрген қайырымдылық акциясына қала жастары да үн қосып, қол жәрдем берді. Біз қызмет көрсететін қарттар мен мүгедектердің саны 300-ден астам. Солардың 14-і жер үйде тұрады. Біздің мамандар аптасына 2 рет келіп, олардың тамағын әзірлеп, кір қонын жуып береміз. Биыл қар көп жауды ғой, ауласын тазартуға да тырысып жатырмыз. Қарттар мен мүгедектер қоғам назарынан ешқашан тыс қалмайды. Қостанайлықтар оларға жүрек жылуын ғана емес, қол күшінде аямайтынын іспен дәлелдеп келеді. Биыл қар мол, күрт ерісе аулаларды су басып кетуі ықтимал. Десек те қатерге сай дайырлық та мығым. Абылай Маудан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай 24 кезеді.